Өспен аудандағы биік жауапкершілік шектеулі серіктестігі биыл жалпы жиыны 19 мыңнан астам гектар жерді игерген. Оның 11 600 гектары бидай, қалғандары майлы дақылдар мен жемшөп өнімдері. Бұл шаруашылық биыл асыл тұқымды ірі қара санын арттыруды көздеп, Ақмола облысынан ангус тұқымды сиырдан 200 бас әкелген, қараша айында тағы 100 басын әкелмекші. Енді олардың барлығын алты айға жемшөппен қамту оңай болмаса анық. Біз қазіргі кезде 2500 тонна сенаж дайындадық. Где-то 4000 тоннадай шөп дайындадық. Енді міне қазір мына егін біткеннен кейін салам дайындаймыз. Қыстап шығуға сол барлығы дайындаған қорымдарымыз бәрі жеткілікті. Осы аудандағы тағы бір ірі қожалықтардың бірі Штрек. 8000 гектардан астам алқапқа егін еккен. Екі аптаға жуықтаған жиынтерін науқандағы көрсеткіш орташа деңгейде, дейді шаруа иесі. Планировал убрать, ну, 15-20. Әр гектардан 15-20 центнер өнім аламыз деп жоспарлап ек. Жиын барысында ондай көлемге қол жеткізе алмайтынымыз байқалып отыр. Өйткені бізде әрқашан құрғақшылық, жаңбыр жауғанмен егістік даласына жетпей жатады. Сонда да барға қанағат етеміз. Әр гектардан 8-10 центнер көлемінде өнім жинаймыз деп ойлаймын. Ал Успен аудандағы ірі серіктестіктердің бірі Галицкое биыл 32 мың гектар жерге дәнді дақылдар еккен. Оның 18 мың гектарына бидай егілсе, 3 мың гектарға арпа мен қарақұмық, күнбағыс 3,5 мың гектар жерге сұлы 600 гектар алқапқа егілген. Бұл қожалық былтыр орақтың жаңа түрін сатып алып, бидай ұруды бастаған. Оның ерекшелігі бидайды сабағымен қырқып алмай, дәндерін ғана қырып алады. Но это новая жатка, приобрели мы их. Мына жаңа орақтың былтыр 8-ін сатып алғанбыз. Бұның ерекшелігі бидай дәндерін сабақтарынан қырып алады, ал сабақтары сол күйінде қала береді. Нәтижесінде қыс бойы қарды жақсы сақтап, көктемде егістік даласының жақсы ылғалдануына септігін тигізеді. Қожалық былтыр тамыз айының 10-ында күзгі жиын науқанын бастаған екен. Биылғы жұмыс шамамен 10 күнге кеш басталды. Әйтсе де егістік алқабының 30%-нен астамын орып үлгерген. Астық түсімінің былтырғыдан үлкен айырмашылығы жоқ көрінеді. Айта кетерлігі, Галицкое шаруа қожалығы биылғы жылы 350 гектар жерге қыстық астық себуді қолға алыпты. Павлодар облысында бұл шаруа негізінен кеңестік кезеңнен бері жолға қойылған. Тек соңғы уақыттарда қыстық бидай егілмей жүрді. 25 жылда әрине көптеген өзгерістер орын алды. Біз ғалымдардың көмегіне жүгіне отырып осы шаруаны қолға алдық. Басқа облыстардағы шаруалардың қыстық бидайды егіп жақсы нәтижелерге қол жеткізгендігін көріп отырып қарап қала алмадық. Ал Павлодар ауданының шаруалары бидай оруды әлі бастаған жоқ. Есесіне арпа мен сұлы дақылдары қызу жиналуда. Тамыз айының 31-іне дейін 3200 гектар алқаптағы дақыл орылған. Дәнді дақылдың орташа түсімі гектарынан 10 центнер. Ал бидай ору бұл ауданда 42-тің 5 күні басталады. Жалпы биыл Павлодар ауданы 18 мыңнан астам гектар алқапқа дәнді дақыл еккен. Жанасыл Серікбол, Олег Чегелаев, Ерсін Форум.